Бағжан Бақбергенұлы хандарша келіп сөйлесем. Керей хан болып сөйлесем, қазақ деген халықтың керегесін қалағам, алты құрлықты шулатар, алталаш болып тарағам. Жәнібек болып сөйлесем, жаһанды шулатқан едім, талас пен сонау шуымды толқындай тулатқан едім. Бұрындық болып сөйлесем, Бұхарды да алғанмын, батыс пенен шығысқа айқайлап атой салғанмын. Қасым хан болып сөйлесем, Қытайды да қорқытқан қаһарман ел болғанмын. Қарсы келген жаулардың тісін қағып алғанмын. 300 мың атты әскерді құрыштай қылған тарланмын. Аю менен аждаһа арасындағы арланмын. Хақназар болып сөйлесем, аңызға атым айналып, тақтада ұзақ отырғам. Еліме түскен түнектен арайғып күнді атырғам. Бірліктің тігіп байрағын, жеңістің дәмін татырғам. Жеріме шапқан талайдың қанына өзін батырғам. Шығай хан болып сөйлесем, шуағы болғам жерімнің. Қара күн басқа қонса да, шырағы болғам елімнің. Тәуекел болып сөйлесем, тәуекел етіп сан мәрте, өзбекті барып қанағам. Көкбөрі болып кек алып, қой қылып жауды талағам. Есім хан болып сөйлесем, еңсегей бойлы ер едім. Орнаты белге атазаң ескі жол салған мен едім. 300-дің басын тең еткен ең ұлы ханның бір едім. Жәңгір хан болып сөйлесем, қылыштай қатты өткірім. Найзадай болдым дұшпанға, шаншылдым кейде көктіріп. 600 ғана жасақпен 50 мың ойрат сарбазын қарағанына бөктіргем. Суыма салып батырып шоғыма қақтап кептіргем. Құмартып келген дұшпанға қуратып азап шектірген. Дешті қыпшақтың дөсінде мендей зор хандар жоқ білем. Әз дәуке болып сөйлесем, атқардым көпте бір істі. Тарқатып жерден қанды иіс, шашылдым жұртқа ырыс боп. 7 жарғым мен әйгілі, қатайтқам елді құрыш қып. Қой үстіне бос торғай, жұмыртқалаған замандер. Жұртыма қылдым тыныштық, тағымнан түспей орысты намыспен қарсы алғанмын. Өнеге болып ұрпаққа бірліктің жолын салғанмын. Қазақтың ғана тарихта ликөргі болып қалғанмын. Абылай болып сөйлесем, шашыраған халқымды жинауға терді төккенмін. Сырттан келген жылан жау маңдайынан тепкенмін. Құжынаған Қытайға су қылып қанды сепкенмін. Өгіз қылып жоңғарға ноқтала барба жеккенмін. Тоз-тозы шыққан қазақты бір сәтте күшті еткенмін. Өлгенімше өлкемді түгендеп барып кеткенмін. Хангене болып сөйлесем, бодандық жайлап жатқанда, жер үшін мен де алысқам. Саясатпенен соғысқа балалық шақтан қауышқам. Қарғалар қаптап келгенде болғанмын жалғыз сауысқан. Ырысы үшін сорлы елдің тағдырына ат салысқам. Қоқанды теңеп марғауға, қырғызды теңеп қарсаққа, бір өзім болғам арыстан. Хандарша келіп сөйлесем, өмірім өткен жорықта. Жеңіп те жүріп бір мезет қалған кез болған ғұрыпта. Өткен күн бізге тағылым жоқ деп тарықпа. Тарихың барда осындай, келер күн үшін қорықпа.